осы уақытқа дейін тек қана ботаның ғана даусын есту үші едім, бүгін Венераның жаны шығып қалыпты, шымылдық жабылады деген кезде қатты күтіп жүрген сияқты. Сонымен үміткер кімді таңдап келді деп ойлайсыздар? Ал Айсылу да жоқ, тағы да Анель таныстықты тоқтатты, Гауқарда бар, Мариям бар. Тағы да кімде? Назыл, Назыл қайтарды. Шыңғыс, келіңіз ортаға қосылыңыз. Гүлмира, Венера, Сулуфан. Сізде жоқ па, Нұрали? А, Нұрали де жоқ екен ғой. Ят жоқ наларды. Бота десем шығасыз ба? А? Ал? Үміткер? Таңдап келді. Бір ару қызды және ол қыз. Сулуфан, сіз болдыңыз. Мына артыңызда тұрған гүлмен бірдей болып қапты ғой сіздің көйлегіңіз. Өзімде гүлмін ғой дейсіз. Өзімде гүлмін дейді. Ал? Талаптарыңыз қандай сіздердің? Мына жақта талқылайтын болдық қой. Сіздікі қандай, мынаны қандай? Талаптарым енді қазір нақтырақ айта кетейін. Осыдан кейін өзгермейтін де шығар. Өзімнен жасы үлкен, точно. Менмен құрдас емес, менмен кішкентай емес. Сіздің жасыңыз? Менің жасым 23-те. Ары қарай. Жасы үлкен, мужественный характер бар, бір айтқан сөзінде тұратын. Қалтасы қалың ба, жоқ па? Қалтасы маңызды емес. Ну, енді тұрақты жұмысы бар, стабильный айлығы бар адам болса, еңбекқор, тұрақты жұмысы бар, сондай болса. Ақшасы аз болса да, басы таз болса да деп қабылдай бересіз бе? Енді ұнап жатса мүмкін. Олай болса біз танысайық, шақырайық, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Біздің жобамызға қош келдіңіз, жайғасыңыз. Бетпердеңізді шеше қойсаңыз болады, ыңғайлы отыра беріңіз. Сізбен танысайық, есіміңіз? Саламатсыздар ма? Есімім Бауыржан. Бауыржан? Иә, Бауыржан. Қызылорда облысының тумасы. Ой, жерлесім екен. Жерлесіңіз. Арал қаласынан боламын өзім. Өте қуаныштымын. Туған жерге қашан бардыңыз соңғы рет? Соңғы рет осы жаңа жылда барып қайтқан болатынмын, 2020 жылдың. Одан кейін бармадым. Қазір тұрғызды жеріңіз Алматы? Тұратын жерім Алматы қаласында тұрамын. Осында 3 жыл болды, жұмыс жасаймын. Қандай сала бойынша? Финанс жағында қазір банкте жұмыс жасаймын өзім негізі. О, керемет. Ақша туралы бекер сұрамаппын. Ал оқыған мамандығыңыз ба негізі? Жоқ, оқыған мамандығым негізі связь мамандығы бойынша оқыдым. Радиоэлектроника және байланыс. Ой, қандай ақылды жігіт келді бізге. Ал енді бұл бағдарламаны қанша уақыттан бері тамашалап жүрсіз? Не себепті Сулуфанды таңдадыңыз? Қазір бұл бағдарламаны тамашалап жүрген болса, бір айдың көлемінде болды. Сулуфан өзінің сырт келбетімен, адамгершілігімен маған енді сразу тартты. Сол себепті Сулуфанға келдім. Кішкене ерке біздің қызымыз. Көтер аласыз ба ергекті? Әрине, оның бәрі болады. Тәттісін жасай алады екен, енді-енді біліп жатырмыз. Өзімізде білгіміз келеді, жақынырақ тағы да қандай құпиялары, сырлары бар. Отбасыңыз біле ма жалпы келгеніңізді? Отбасым анам біледі. Айтып келдіңіз? Айтып келдім, қарсы. Нақты Сулуфан деп көрсетіп келдіңіз ба? Жоқ, ол жағын енді толықтырақ айтқан жоқпын. Жалпы жоба туралы. Иә, жалпы жобада, иә. Ал Сулуфан, таныса қойыңыздар. Саламатсыз ба, Бауыржан, қош келдіңіз. Саламатсыз ба, қош көрдік. Жасыңыз қаншада? Жасым 21-де. 21 жасқа ұқсамайды Сулуфан. Рахмет. Жоқ, шын ғой, солай ғой, айтыңыздаршы. Тұра тұрыңыз, енді мына жақта бота бірінші сіз күлдіңіз. Шынымен де өте ақылды ер азамат қой, 21 жас дейтіндей оқыған, оқыды, жұмыс жасап жатыр қазір. Енді мәселе тек қана жасқа келіп тірелмейтін шығар. Ана ханым, я, слушка, өте қуаныштымын саған келгеніне. Уже 2-3 күн болды, Сулуфанға келсінші деп айтып жүргеніме Құдайдан тілеп кеттік қой, саған үміткер келсін деп. Қош келдіңіз. Шынымен сырт келбеті ойлаған бір 25, 26, 27 деп. Бірақ сырт келбеті солай көрінеді. Бірақ Ана ханым маңызды емес шығар. Бірақ бәрібір де шымылдықты ашып,
танысып көрген дұрыс сияқты. Өйткені таныстық барысында, адаммен сөйлеу барысында сен көресің, ол жасқа тұрарлық бекен жоқ, әлде үлкен көрінеді ма? Соған байланысты. Бірақ кішкене ой деп еңсең суға кетпесін, шымылықты ашып, арғатай танысып хотя бы көру керек сияқты шы, сөйлесіп, шанс бер. Айбек, ботан шашы жұмсақ бекен? Қатты ғой мен шашым. Мінезім сияқты дейсіз. Ана ханым, жұмсақ. Иә, мына жерде айтып отыр ғой Сұлфан. Мен сұрақ қоя кетейін, ана ханым, рұқсат болса. Жігіт бағана ана ханым айтып отқандай, өзі толыққанды, ақылын тоқтатқан, бір көзге, сырт көзге қарағанда сондай жігіт. Бағана жас аралығы деп айттың ғой, ол мүмкін ішіндегі бір қазір болып отқан дүниелерге сондай әңгіме айтып отқан шығарсың деп ойдамын негізі. Бірақ сен ойын білмеймін. Бірақ үміткер келгеннен кейін сені таңдап, сен сияқты сұлу қызды таңдап келгеннен кейін шымылдықты ашып танысып көруге болады негізі. Әрине. Иә, сол ұлпан сұрағыңызды қойшыңыз ғой. Бауыржан мырза, бос уақытыңызда немен айналысасыз? Не нәрсені жақсы көресіз? Негізі бос уақыт не? Бос уақытымда жоқ. Мына финанс саласында жүргеннен кейін уақыт өте тығыз болып келеді. Яғни жұмыс қазір өте көп. Сол себепті ондай нелермен көп айналыса бермеймін. В основном негізі до этого айналысып келген негізі жаңағы фитнес клубтарға неге барып айналысып тұратын негізі спорт жағына қарай кішкене істеген болатынмын. Қазір мына жұмыс ауысқалы бері мүлде уақыт болмай кетті шыны керек. Сізде енді уақыт жоқ деп жатырсыз ертең. Ара қатынас жалғасатын болса маған уақыт таба аласыз ба? Уақыт әрине табылады сіз үшін. Ал Мариям, сұрағыңыз бар ма? Ойланып отырсыз ғой басқа жаққа қарап. Бүгін енді білеміз ортаға шығатыныңызды, барлығымызға қызық болып тұр, қандай образ болады, пародияны кімге салады деп. Сондықтан ол тапсырманы ойлай бермей, мына жаққа араласыңыз. Тапсырманы ойлап отырмын деп па? Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Иә, жаңа айтып жатыр ғой, ботан сөзімен қосылып кетемін. Жалпы мен де үлкен жігіт деп ойладым. Өте былай сымбатты, керемет ер азамат екеніңіз көрініп тұр. Денеңізді, дене бітіміңізді күтетін адам екеніңіз. Жалпы мынандай сұрақ қойғым келеді. Жалпы жұмыстан басқа қандай армандарыңыз бар? Жұмыстан басқа вообще не істегіңіз келеді жалпы? Негізі жоқ, тезірек осы үйлену деген сияқты. Осы бір айдың ішінде үйленемін или там бір жарты жылдың ішінде үйленемін? Енді бір ай деп сразу енді айта алмаймын. Яғни бірінші танысып, толық білісіп, содан кейін барып қана уақыт өте келе уақыт көрсетеді дейді ғой негізі. Енді өзім шамам бойынша мысалға, например, 5-6 ай деп отырмын. Құдай қаласа енді таныстық жалғасып, бәрі жақсы болып кетіп жатса, 5-6 айдың көлемінде жарты жылда толықтай үйленіп кетуге дайынсыз? Толықтай дайынмын. Ата-анаңызбен үйленсеңіз келін бірге тұрады? Иә, басында бірге тұрамыз міндетті түрде. Сол отбасыңыз туралы айта кетсеңіз, бауырларыңыз бар ма? Отбасым, иә, өзіміз семьяда 5 баламыз, үйдің үлкенімін, артынан ерген 4 бауырым бар. Ой, ата-анаңыз жас болып тұр ғой яғни, иә? Иә, ата-анам жас. Жақсы, Мариям, бара қойыңыз, сәттілік тілейміз, дайындалыңыз, қазір ортаға шығатын боласыз. Иә, жігіт жаман емес, өте жақсы. Бека, сұрағыңыз бар ма? Иә, иә. Бауыржан ғой, бауыржан, қош келдің. Қадамыңа гүл бітсін. Енді бізде бағана бір тақырып болған қыздың өткен өмірі маңызды ма деген. Саған маңызды ма сол? Қандай нәрселер сен үшін маңызды ол? Маған негізі келетін болсам, қыздың өткен өмірі маңызды емес. Ол енді өткен іс өтті, қазір енді болашақпен өмір сүруіміз керек. Болашақта қалай болады, ары қарай сонымен өмір сүруіміз керек. Болашақ мен үшін өткен шақ қызық емес мен үшін. Молодец. Керек жауапты алдым өзіме. Жақсы, мына жақта Анель тып-тыныш қана отырады, енді қозғамасақ тақырыпты деп бәрібір сұрақтан сұрақ шығады, білесіз ғой өзіңіз. Гүлмира. Қош келдіңіз. Негізі сұлуға айтқым келіп тұр да, мен негізі өзім талаптарымда болатын. 30-30-дан асқан ер азамат деп. Негізі 2 жас ешқандай қатты маңызды рөл ойнамайтын сияқты. Ер азаматтың ең бірінші қасиеті ол миы, миына берсін. Жасы ол бәрібір жасы 21-де болсын, 25-те болсын. Егер мы істемейтін ер азамат болса, ол істемейді никогда. Сондықтан жасқа қатты мән берме. Өте сені ең бастысы қыз баланы сыйлап, қорғап, жаңа айтқан сөзінде тұрып, осы қазақ қызын қолдап тұрса, ең бастысы сол. Екеу сырт көзге жараса ма, қалай ойлайсыз? Жарасады, өте сабырлы сияқты. Жақсы, Шыңғыс, сұрағыңыз бар ма үміткерге? Мүлдем сұрағым жоқ, ана ханым. Әңгімеге араласпайсыз ба не? Араласқым да келіп тұрған жоқ. Жоқ, сіз деген жалпы қонаққа сұрақ қою, қош келдіңіз деген сияқты бір екі ауыз сөз айтсаңыз да жеткілікті ғой. Иә, қош келдіңіз. Өте керемет сұлу қыз таңдап тұрсыз. Енді өте жарасымды, жұп болады деген ойымдамын. Ана ханым,
вообще сұрақ қойым кеп тұрған жоқ. Қандай сұрақ қойсам да қазір қайтадан. Жоқ болса біздің көрсетеріміз бар өзіңізге қатысты. Дайынсыз ғой? Экранға назар салайық. А, Мариям, қатты қуанттырман. Я, әрине, ыстық жаққа барып демалатын болдым. Сәлем, қыздар. Қалғаным болсын, қайда билет алдыңдар? Біз ыстық жаққа барып демалуға бара жатырмыз. Мен те ала кетіңдерші, мен билет алып үлгеремін бе? Әрине, үлгересің. Қазір ТЖ билет ТЖ авиата қосымшасында жазғы теміржол билеттерінің сатылымы басталды. Қарашы, қыз. Авиата қосымшасына кіресің, жеке мәліметтеріңді толтырып сатып аласың. Бітті. Бар болғаны 3 минуттың ішінде билет сатып алдың. Барлық билеттер міне сенің жеке кабинетіңде сақталатын болады. Жолсерікке телефон арқылы көрсетіп кіре бересің. Рахмет, авиата. Ал жақсы. Назы ұйқыңыз кеп тұр ма? Қайта-қайта Нұралидің жатына жақындатып қойып, жатсыз басыңызды бері қарай бұрып, жоқ әлде біраз уақыт кетті ма шашын бояу үшін? Шаршап отырсыз ғой. Жоқ, барлығы жақсы, нормально. Солай көрініп қалған шығар, наверное. Шаршап отырсыз ғой кәдімгідей. Сұрағыңыз бар ма үміткерге қоятын? Қош келдіңіз. Суға қоятын сұрағым бар да. Қазір мысалға таныстыңдар, барлығы жақсы болып кетті. Кейін ол мәселе саған міндетті түрде болу керек деген әлі де ұстанымдасың ба, или өзгересің ба? Не нәрсе? Жас айырмашылығына байланысты. Жалпы асылға айтпаймын, егер ұнап қалып жатса, мүмкін өзгеремін. Бірақ точно өзгеремін деп айта алмаймын. Саған айтатында сол ер азаматты өте керемет, саған жақсы жарасып тұр, өздерің ары-қарай танысып, жақсы болып кетсеңдер, жаман болмайды деген ойдамын. Жақсы-жақсы. Ау, Мадина. Қош келдіңіз. Жақсы қызды таңдап келіп отырсыз, қадамыңызға гүл бітсін. Енді қадамдарыңыз жақсы жасасаңыз, енді қыз баласын ашуға өзіңіздің қолыңызда ғой. Бағана авиата демекші, негізі Сұлуфан басқа елдерге там қыдырғанды, жүргенді жақсы көретті, негізі ұнатады сондай. Сіз соңғы қандай елдерде болдыңыз? Егер де Сұлуфан жаңағы айтып жатса, осындай елге барайық деп жатса, бірге баратын ба едіңіз? Енді сөйлесіп жүрген уақыттарда, немесе өзіңіз қандай жерді путешествие дейді ғой, сондай қандай жерлерді жасадыңыз? Шынымды айтсам, мен мүлде қазіргі уақытта шетелге шықпағанмын. Құдай қаласа алдағы уақытта жоспарда бар оның. Если Сұлуфан дайын болса, мен любой жерге баруға дайынмын бірге. Қай жерге барғыңыз келеді, Сұлуфан? Білмеймін неге екен, маған басқа мемлекеттер қатты қызық емес. Именно Турция қызық. Тілін білгеннен кейін ба, Турцияда 3 рет болдым бір жылдың ішінде, бірақ бүткіл қалаларына, бүткіл ауылдарына барып үлгермедім да. Сол себепті осы жазға негізі планда отқан барып, бүткіл ауыл, қала аймақтарын аралап келем деген. Жаңа да енді алдында мері айтып жатыстыр ғой, Венерамен сөйлесіп, қай жаққа билет аламыз, бірге барсақ, қыдырсақ деп. Венера емес, Бауыржанмен қыдыруға қалай қарайсыз шетелде? Егер ара қатынас жақсы болып жатса, қуана-қуана. Қыз бен жігіт болсаңыздар, бірге жүруге қарсы емессіз? Иә. Жақсы, Біржан? Ал міне сөз кезегі жетті. Айттым ғой, жетеді деп. Жоқ, ол пікірден жабылды ғой. Енді ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Сізге енді қояр сұрағым. Болашақта енді отбасы құрып жатсаңыз, әйеліңіз жұмыс істегенді қалайсыз ба, әлде үйде отырып, өзім тапқаным жетеді дегенді ұстанасыз ба, қайсысын ұстанасыз? Негізі оны отбасы болғаннан уақыт көрсетеді деп ойлаймын, енді жағдайға байланысты. Негізі барынша жұмыс істетпеуге тырысамын. Жақсы. Сіз жаңа айтып жатсыз ғой, егер де кейін үйленетін болсақ, бастапқы уақытта ата-анамен бірге тұру міндетті дедіңіз, иә? Иә. Сол ауылға апарайын деп тұрсыз ғой, демек біздің қызымызды, иә? Құдай қаласа, енді алғашқы уақытта 1-2 ай болсын, ол міндетті түрде болады деп ойлаймын негізі. Қызылорда облысы қай ауыл дедіңіз? Арал қаласынан. Ау? Арал қаласынан. Мәссаған. Деп орнынан тұрып кетті. Жоқ, Қызылорда облысы дегенді естідім де, бірақ Арал дегенді естімеппін. Қай районда? Жаңаауыл. Жаңаауылдасыз ба? Мә, мен курортныйдан боламын. Деп әңгімесін сұрап кеткен. Жоқ, Сұлуфан, Арал дегенше? Арал деген өте жақсы қала. Жоқ, қала кәдімгідей. Қайсы алдында бір газы болса, суы болса, тура газы бар, суы бар, жолдары жақсы. Ер азаматын жақсы көріп тұрсам, барам. Балықтың дәмі қандай, Сұлуфан. Біздің ауылға Сұлуфан келін болса, күшті болар еді. Дайынсыз ба сіз?
Әлде ақсаусақ бейтіп отырамыз ба? Жоқ. Мен өзім ауылдың қызымын. Егер ер азаматын жақсы көріп тұрсам, барам әрине. Жаңа енді айтып қалып жатсыз ғой, 1-2 ай деді, сосын одан кейін 1-2 жыл деп қоясыз. 1-2 ай көп отбасы болған адамдар да болатын шығар, солай 1-2 ай деп барып, білмеймін, шаруалармен ба, тағы басқа да мәселелермен ба, ауылда көп ұзақ уақытқа қалып жатады. Соны айтып жатқаным ғой, 1-2 жылға созылып кетпесін деп. Ата қарсы емеспін. Сұрасаңыз ше, созылып кететін шығар. Өзіңізден кейінгі бауырыңыздың жасы қаншада? Менен кейінгі бауырымның жасы 20-да. Ер бала, иә, тоже? Ер бала, иә. О, үйленеді сосын біз бөлек шығып кетеміз ғой. О, үйленген сосын 25-ке дейін жүреді шығар, білмейсіз ғой сіз. Бауыржан 21-де келді, бауыры сосын 27-де келсе. Білмейсіз ғой оны, Алла ғана біледі ғой. Бұйырғанын көреміз енді. Алып кетем ау деймін сізді. Кім болады, сұрағыңыз бар ма? Сол ауылдың әңгімесін қозғап жатырмыз ғой. Ауыл десе бірден жылы-жылы болып сіздің жүзіңіз есіме түседі да? Жоқ, мені көрсе бірінші қаршекесінен сол біраз адам. Мен ақшаны ойламайтын болғаннан кейін менікі ауыл ғой бірінші еске түседі. Жоқ, мен нақсы қаржы жағынан банкте істегеннен кейін тем более сол сұрақ сұрағым келіп өліп барамын деген же. Үйде кім ұстайды ақшаны деп. Осы сұрақ бірінші сұрағым. Ер адам ұстайды деп ойлаймын мен бойынша. Еркексін. Сулуфан отыр дейсің ғой, жоқ шымылдықты ашпаймын деп. Жоқ, ер адам ұстайды болғанда негізінде кім ақшаны жақсы ұстай алады? Оған маған қарағанда ол кісі жақсы ұстай алса, ол ұстайды. Немесе ол кісіге қарағанда мен жақсы ұстай алсам, мен ұстаймын деген сияқты. Кімнің қолында жақсы тұрады ақша, сол адам. Үнемдей аласпасыз, Сулуфан ақшаны қайда жаратасыз? Дәл қазіргі кезде жоқ, үнемдей алмаймын. Өзіме керек нәрсенің бәрін алып жүре беремін, ақша экономия деген жоқ. Мүмкін отбасы болған кезде бір балама, жолдасыма, ананы үйе деген сияқты әйел адам ретінде бір бөлу деген нәрсе болады ғой. Сондай бір кезеңге жететін шығармыз Алла қаласа, бірақ дәл қазіргі кезде өзімнен еш нәрсені аямаймын. Қанша айына жұмсайсыз? Нормально жұмсаймын. Нормалап айтсаңызшы енді. Нормально, біздің түсінігімізде әртүрлі нормально деген сөз. Біреуге 60 мың нормально, біреуге 200 мың, сондықтан білмеймін ғой. Ну, где-то 500 мыңнан жоғары. 500 мыңнан жоғары өзіңізге жаратасыз, иә? Жалпы қажеттіліктеріңізге ма, жоқ әлде пәтер жалдау соның барлығы ішіне кіре ма? Оның ішіне пәтер жалдау, киімім, тамағым, жүріп тұруым барлығы кіреді. Ал әңгіме қайда жатыр? Естідіңіз ба? Естідім. Негізі енді өте жассыз ғой, қазір енді қадам басып жатсыз, аяққа нақты тік тұру үшін. Нақты сұрайды, табатын қаржыңызды сұрамай қояйын, бірақ біздің қызымыздың сондай ұстанымдары бар. Өзін күткен қыз, өзіне жұмсап үйренген қыз, қалай қарайсыз? Қамтамасыз ете аласыз ба? Ете аламын әрине. Сол үшін жұмыс жасап қазіргі уақытта енді өздеріміздің барынша итеріп жатырмыз алдыға. Көрдіңіздер ме аралдың жігіттері қандай болады? Қызды алып кету үшін барын салып жатыр ғой, мынаны да жасаймын деді, мынаны да жасаймын деді. Нұрали? 500 мың жұмсайсың ба сен? Айына? Екі ай шыдап приор алуға болады ғой, нормально. Бауырым, сен негізі қанша табасың айына? Нақты. Ол жағын енді айта алмаймын енді. Жоқ, 500 мыңға жетпей ма? 500 мыңға жетпейді. Жетпей ма? Жетпейді. Байқаш. Жоқ, енді бізде болай ғой, Нұрали, өзің білесің. Инстаграм желісі болғаннан кейін ақша түсіп тұрады, жиі-жиі түсіп тұрады. Реклама дейміз, тағы да басқа дейміз. Жалпы тамақ бар. Саған үміткер мен болайын да десеңші. Нұрали, ақшасын есептеп кеттіңіз ғой Сулуфанның. Жоқ, мен таңғалып отырмын просто, 500 мың жұмсай деген. Мысалы, халықтар бар ғой, бір жылда табатын, иә, ол ақшаны. Мен сол үшін айтып отырмын да. Енді сол, Құдайға шүкір, қазір беріп тұрған уақытында керекті нәрселеріме өзіме жарайды. Пока дәурен жүріп тұрған кезде, пока кеп тұрған, лучше жинасайшы. Жоқ, мен мақтанып жатқан жоқпын. Жоқ, одан бөлек жиналып та жатқан ақша бар, уайымдама. Одан бөлек жиналып та жатқан ақша бар. Дару. Давай дос болатынбыз. Әңгіме қайда жатыр? Ал шымылдықты ашамыз ба? Танысасыз ба? Иә, әрине. Шымылдық ашылсын. Шымылдық ашылды, танысыңыздар. Ұқсай ма екен 21-ге? Ұқсайды. Бірден диагноз қойып тастадыңыз ғой, Сулуфан, танысаңызшы кішкене.
Қош келдіңіз, рахмет, мен таңдап келгеніңізге. Бірден айтайын ба, кімге ұқсайды? Тек шашын алды. Шашын алды саған түрі. Бауыржан дейтін бала болды ғой бізде қатысушы, Сәкенұлы Бауыржан. Сол кісі ұқсай ма, күлгендері, көздері бір түрлі. Ондай қатысушы болды бізде. Жоқ, бұрынғы сезондарда болды қазір емес. Махаббат, неге қарамайды, шашқа да қарамайды деп өзіңіз шашыңызды айтып отырсыз ба? Деп отырмын ба? Шаш өседі ғой, шаш боялады, шаш өседі. Сосын сатылады десеңші, Гаухар, е? Сұрағыңызды қойыңызшы. Бауыржан, қош келдіңіз. Өте ақылына көрксай, Сұлуфан шынымен де өте керемет қыз. Келдіңіз, сізге сұрақ, сізге де Сұлуфанға да сұрақ. Қызығушылықтарыңыз бір бағытта болу сіздер үшін маңызды ма? Мысалы, фильм көргенде, қандай тамақ жейім дегенде, сол, мысалы, сен детектив көрсең, сіз жаңа комедия көрем дегенде. Сондай маңызды ма? Сіз үшін прям, Сұлуфан? Мен үшін қатты маңызды емес, бірдей болу себебі. Бірдей болса да бір қызықсыз болып кететін сияқты. Егер ол кісінің қызығушылығы басқаша болса, мен де оған деген бір интерес болады да, анандай нәрсені жақсы көреді. Сонда қалай деп сұрап, ол кісінің қызығушылығымен бөлісу деген сияқты. Бірақ бірге болса да қарсы емеспін, бірдей болса да онда тұрған ештеңе жоқ. Сізге сұрақ қоя кетсем, иә, қазір енді Гауһардікіне жауап беретін боласыз. Бізде енді кейде үміткерлер келіп, асығыстып жасап, қадам жасап қойды, жұптық өмірге асығады. Алдында көрген болатынбыз, Мадинаның үміткері бір екі аптадан кейін бірге болайық, жұп болайық деп. Шыңғыс та дәл солай. Сіздің ойыңыз, көзқарасыңыз. Мына қызды жоғалтып аламын деп қорқып, тез-тез қадам жасап қоятын жансыз ба, жоқ, асықпайсыз ба? Мен асықпаймын. Бәрі уақыт өте келе өз уақытымен, бәрі орын-орнымен болады. Егер де сезіміңіз ашылса, және Сұлуфанның сізге деген көзқарасы тамаша жақсы болса? Енді ол жағдайда, енді сол жағдайдағы ситуацияға байланысты, оның бәрі уақыт көрсетеді енді. Алдағы уақытта енді бұйырса, бәрі жақсы болады деп үміттенемін. Жақсы, Гауһардың сұрағына жауап бере кетіңіз. Жаңа қызығушылықтар ортақ болу керек пе? Мен үшін де негізі өте қатты маңызды емес. Адам енді барлық адам бірдей емес қой. Әр адамның өз көзқарасы, ойы бөлек. Жан жақты болған дұрыс деп ойлаймын, ешқандай ондай қарсы емеспін. Бауыржан, қазір Алматыда кіммен тұрып жатырсыз? Алматы осы жақта әпкеммен тұрамын, үлкен әпкеммен. Ұзақ уақыт болды ма келгеніңізге? Қазір Алматы жүрмін, 3 жылдай уақыт болды. Оқуды аяқтап бердіңіз? Бұйыртса осы бір айдан кейін уже диплом бұйыртса. Жоғары оқу орнында? Жоғары оқу орнында. Банкте кредитіңіз бар ма деп сұрайын деп тұрған сияқтысыз ғой, Сұлуфан? Депозит бар ма? Жоқ. Өтір нүктесіне дейін. Кредит болса өз төлейді ғой. Менің қатысым жоқ оларға. Жақсы, әңгімелеріңіз өте жақсы. Жүріп жатыр менің көзімен. Солай, енді Сұлуфан, өзіңіз шешіміңізді айта қойыңыз. Танысып көргіңіз келе ма, сырласып көргіңіз келе ма? Бізде сырласу бөлмесі дайын. Иә, әрине. Иә, бара қойыңыздар.